Биыл облыс аумағында 10 мәслихат депутатын, 4 аудан мен 7 ауылдық округ әкімдерін сайлау өтті. 7 округ бойынша 31 кандидат тіркелді. Оның 23-і өзін өзі ұсынғандар. Бір үміткер мемлекеттік қызмет туралы заңның талаптарына сәйкес келмесе, тағы 6 адам өз еркімен кандидаттықтан бас тартты. Сайлауға 3782 сайлаушының 2489-ы қатысты. Ең жоғарғы қатысым 87%, ол Шалқар ауданы 9 ауылдық округінде. Ең төменгі қатысым 48%, ол Хромтау ауданы Бүгітсай ауылдық округінде. Сайланған 7 әкім 4-ті саяси партиялар мен 3-ті өзін өзі ұсынушылар. Әкім болып сайланғандардың 2-ті мемлекеттік қызметшілер, 3-ті бюджеттік ұйым қызметкері, 1-ті уақытша жұмыссыз, 1-ті коммерциялық ұйым қызметкері. 4 әкім алғашқы рет әкім болып сайланды.